Бүгінде облыс орталығында көп қабатты 22 үй салынып жатыр. Құрылыс жұмыстарының бірі Уәлиханов көшесінде қарқын алған. Мердігер жергілікті қос серіктестік аталған көшенің бойында 9 қабатты 3 баспана тұрғызуда. Нысандардың құрылысы қашан аяқталады? Маржан Қасымбек біліп қайтты. Уәлиханов көшесі бойындағы мына аумақта бұрын жер үйлер болатын. Кеңес үкіметі кезінде салынған баспаналардың басым бөлігі уақыт өте ескірді. Кейбірі тіпті құлауға жақындады. Бүгінде олардың барлығы сүрілген. Учаскеде көп қабатты 3 бірдей нысан бой көтеріп жатыр. Құрылыс жұмыстары шілде айының ортасында басталған. Жауапты жергілікті Альфа Север серіктестігіне сеніп тапсырылған. Қазір 30-ға жуық маман нысанның іргесін қалап жатыр. Нысан 9 қабатты болады. Ішінде 2 және 3 бөлмелі 36 пәтер орналаспақ. Мәселен, 2 бөлмелі 38, ал 3 бөлмелі баспананың аумағы 53 шаршы метрді құрамақ. В этих двух секциях 17 квартир у нас. Бұл көп қабатты ғимаратта 36 пәтер болады. 2 бөлмелі пәтердің саны 17, ал 3 бөлмелісі 18. Құрылыста қолданылып жатқан материалдардың басым бөлігі жергілікті кәсіпорындарда жасалған. Сапасы жақсы. Жобаның құны шамамен 78 миллион теңге. Ал мына жерде тағы 9 қабатты 2 үй салынып жатыр. Нысанның іргесі қаланып, кірпіші қойылуда. Жаңа баспаналардың құрылысы келесі жылдың жазында аяқталады. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.